ән өнерінің аспанына қанатын қаққан жас әнші, композитор Қанат Әмірхановтың «Ақ балық еркем» атты концертіне қош келдіңіздер. Жастайынан Алтай мен Алатаудың арасына береке болған ақ қолы алагөлдің, ақ құйра толқынынан, жаныңа шипа болар мөп мөлдір суынан қуат алып, шабыты шарықтаған Қанат ән әлеміне 6 жасында аяқ басты. Жүсіпбек Елебеков атындағы Республикалық эстрада және цирк колледжінің дәстүрлі ән бөлімін тәмамдап, Құрманғазы атындағы ұлттық консерваторияға түсіп, атаңызға айналған Қайрат Байбосынов, Рамазан Стамғазиев сынды ұстаздардан тәлім алды. Асқар Тау әкесінің қайратымен, аяулы анасының ақ сүтімен келген осы бір киелі өнерді тулатып, туған жұртына жеткізу Қанаттың асқақ арманы болатын. Бүгінгі кештің өтуіне мұрындық болған Қанат қызмет ететін Қазақ ұлттық аграрлық университетінің ректоры, қазақ өнерінің үлкен жүректі жанашары Тілектес Исабайұлы Есполов мырзаның Қанат секілді талантты жігіттерге тірек болып жүрген айта кеткен жөн болар ардақтағай. Олай болса, Қанаттың бүгінгі «Ақ мамық еркем» атты ән кеші аталған оқу ордасының тойлағалы жатқан 85 жылдық мерейтойына тарту болсын. Ал енді барлықтарыңыз асыға күтіп отқан шығарсыздар, қадірменді қауым, бүгінгі кеште айтылатын әндердің де бөлек Қанаттың композиторлық талантын таныту мақсатында көптен бері жүректі жарып шалмай жүрген бір әні күні кеше ғана дүниеге келген. Бұл көңілге қуаныш, жүрекке жұбаныш ұялатқан, сиясында кеуіп үлгермеген «Өз елім» әні болатын. Ол «Өз елім» әнімен алғашқы ән кешінің томағасында сыпырады. Сөзін жазған дарын дақын Алмат Исәділ, қадырлы қауым, осы бір әннің сауын кесіп бағасын беретінде өздеріңізсіздер. Ал енді алғашқы Қанаттың әні шырқалмас бұрын, сол «Ақ мамық еркем» атты тамаша өзінің ән жинағын тұсаукесер рәсімін жасайық. Қадірлі өнерсүйер қауым, бүгінгі кештің жүрек тебірентер жаңалығы да қазір сіздердің алдарыңызда өзінің есігін айқара ашпақ. Қанат Әмірхановтың «Ақ мамық еркем» атты жеке альбомы дүние есігін жаңадан ашқалы отыр. Яғни ендеше жас баладай аяғын тәй-тәй басқан осы бір алғашқы ән жинағын сауын кесуге Қазақстан Республикасының халық әртісі, қазақтың бір туар ұлы, күміс көмей әнші Нұрғали Нүсіпжановты қошеметте сақтап өрмен шақырайық. Және де Қазақтың бүгінгі серісі, Қазақтың ән өнерінің арымен бары, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Рамазан Стамғазиевті де ортамызға шақырамыз. Ал енді алғашқы ән жинағының сауы кескетін бүгінгі кешіміздің басты кейіпкері Қанат Әмірхановты ерекше қошеметпен сақтап өрмен шақырайық. Құрметті ағалар, қош келдіңіздер. Алғашқы тамаша ән жинағының «Ақ мамық еркем» атты халыққа жол табатын керемет ән жинақтың сауын кесу өздеріңізге бұйырған екен. Қанат үшін де, осында тұрған көрермен үшін де үлкен мәртебе. Нұрғали аға, сөз өзіңізде. Өте бір көңілден шығатын жақсы рәсім болып отыр. Ләйім, егемен еліміздің әркеші әртәңі жаңалыққа егерікті іске толы болсы екен деген тілегімізді айта тұрып. Мен бүгін мақтан адам әміз, бірақ ел алында Серпетан еңбегінді еске алып кетіп өте тұра келеді. Әндерді жинақтап бір списігін жасап отырғанда қарасам, осы жарты ғасырда сахнада да жүргелі көп азаматтардың үгіт насихатшысы болыппын. Мен енді қалтаяқ тілден дейін Әсет Бейсеуовті айтып отырған жоқ. Сол списігінің 125 композитордың списігі бар екен мен де. Құдай қаласа бүгін сол 126 басталса екен деген ниетім бар. Қалыққа елге қызмет істегенден артық бақыт жақ. Ләйім алдыңда ұзақ өмір болсын, сол ұзақ өмірім қызықты кештерің,
yerin men, jurtun men, alaş halkımın birge ötüsünün aynan aydın. Rahmet Urgali ağa, olay bolsa, bulaq körsen közün aş degen kazaktın tamaşa bir kanat söz var. Özümüz alğaş bolup Ramazan ağamız ekeumiz tusauın kesiñizder. Hoşamet körsetiñizder ardaktar. Mineki ән әлемде tağı da bir esim geldi. Ardaqtı öner süyör qawım bağına özimiz bäli bergende tamaşa keremet ən tudı sol ənimen keşimdi bastaymın dep bugün qanat bawrım äpten dayındaldı. Olay bolsa öz elim ənin özi sizlerge tartu etpekşi.
Sizler koldap, koşamettep oturuğunuzdur. Al, assalamualaikum, öner süyer kavum. Mınav, boyumuzda darıgan önerimde kadirlep, hürmettep kelip jatkan kadamdarınızga nur jausun. Arine, halktın koldau men, halktın adal bemeu men ösetin öner. Sonuqtan da, mınav körsetip jatkan ıstık ıklaslarınızga rahmet aytkım keledi. Енді осы кешімнің осылай ұйымдастыруына, осылай өтуіне тікелей мұрындық еткен ақын, елдің абыройын ойлап жүрген, елдің халықтың мұңын айтып жүрген талантты ақын Алмат Исәділ ағамыздың сөзіне жазылған өзімнің әнім, өз елім деген әнімді осындағы еліме жеріме арнасам деймін әрине. Бұл ән осы шабыт пен кеше туған ән, сондықтан да сөзіне қарап айтуға тура келеді. Ай өттеңіздер. Oh.
Şimdi herine birinci benim ata anam, beni koldaydın, benim önerimde ulıktaydın halkın yerim bolsa, ikinci herine beni dünyaya alıp gelip, osunday öner görsetip jatkan kezde üyde oturup, tahımın kısıp oturadın ardaqtı asıl ata anamızga hürmet görsetsem de oldum. Onduktan kelesi enimde ömürge akegen osundağı Asqar Tau әкеміз, ардақты аяулы анамыз отыр. Сондықтан да сол кісілердің құрметіне барлық осында отырған ата-аналарымыз аман болсын деп, қартаймаңыздар деп, қартаймаңдар ата-анам деген әнді тартып өтем. Қабылдаңыздар, ата-анамызға да қош келдіңіз. Altyazı M.K.
ғасырларға жетеді Гауһар жыры. Қыран ғана шыңына ұя салған қар өлеңінің еді ғой хан тәңірі. Шын мәнінде ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың өлеңіне ән жазбаған композиторлар кемде кем. Қанаттың да бірнеше әндері Мұқағалидің өлеңдеріне жазылған. Олай болса, қазақ әнін қалықтатып жүрген алаштың ардақты азаматы Рамазан Стамғазиевті сіздердің үлкен ықыластарыңызбен сахна төріне шақырамыз. Жырым көп Мұқағали, әнін жазған Қанат Әмірхан. Қанат бауырымыздың сиясы кеппеген керемет әндері бар екен. Осы кеш болады деп әйтеуір жандаласып алып алып. Соның тұсауын осы сахнаға кесіп жатырмыз біртіндеп. Оның елді бағасын беретін тыңдаушы өздеріңіздер. Сол Қанаттың қанжығасынан шыққан тағы бір ән. Сіздердің алдарыңызда айтып тұсауын кесіп көрейін, қабыл алыңыздар. Жалғызым жаным менің
тарап сен ардың ай дүние Ustazlık etuşalık bas yönetimde balakadı. Şakırtlarımız bana ki öder alemine kalktı avşadır Ramazan ağa. Bizden şapan giyip ujarap taptık en doğanda şükürçülük ısayık. Ya, keşeğe bağladık. Sağınada biraz yıl oldu. Endi kanat bağırımızda ne yapmamız? Biz özümüne dastırlı orındavuşlar, onun içinde anıştilerden. Kazırgı mına tevelsiz yedin. Ülken ırgesinde oturup, ülken sağınağa şıkalmayı. Ekrandık bir әлемге еркін самғаямай жатқан уақытта біздің осы бір қаннан келетін, тұқымнан келетін бабаның асыл мұраларының бір әдебі түйіні ретінде дәстүрлі әншілердің ішінен әнді былай қойғанда әдемі әнін жазып қаншама әншілерге осындай әнге таласу деген нәрсе ол енді шынымызды айтуымыз керек осы алдыңғы буын бағанағы Нұрғалияға айтып кеткен қаншама автор ағаларымыздың өкшесін басып соның қатарында сапқа тұрып керемет керемет әндерменен халықтың жүрегінен жол табу деген екінің бірінің маңдайына тағдыр тақтайына жазбаған енді ше қанат бауырымыздың мінекей алдыңғы тұсаукесер үлкен кеші бұл кеш жай жерде өтіп жатқан жоқ қасиетті үлкен қара шаңырақта өтіп жатыр сондықтан қанатқа үлкен даңғыл жол тілейміз аман жүрсін өнердің биігінде көргіміз келеді бұл енді композиторлық жағы бір төбе әншілігі бір төбе азаматтығы бір төбе жігіт құдай тіл көзбен аман қылсын самғай бер бауырым туған жерім топырағым қастерлі кең төсіңде талай тұлға өскенді шалғай кетсем сағыныштан сарғайып отырамын ойлап тәтті сәттерді алакөл айдын шалқарым арайлап атқан әр таңым шағыңда өстім асырсап әнімді саған айтамын деп сыршыл жүрек шырлағандай қанат ұлдарыңыз туып өскен киелі мекен алакөлден шыққан ақын сәкен иманасов күміс көмей әнші зейнеп қойшыбаева әнші ұлдарыңыз естай әлекеев ортамызда отыр қошеметтеп қойыңыздар әнші әрі композитор саят бекежанов сынды дарын иелері де аз емес сол аққулы алакөлден бүгінгі кешке арнайы құттықтап келген қанаттың өнердегі әріптес әпкесі жерлесі қазіргі таңда талдықорған қаласы алматы облыстық сүйінбай атындағы филармонияның әншісі халықаралық конкурстардың лауреаты сая есенгелдинованы қошеметтеп сахна төріне шақырамыз Thank you.
Мен сенің төсіңді өскен ұланыңмын аялап әнге қосып шырлап өтемін. Сахнада Қазақ эстрадасының жарық жұлдызы, Қазақстан дауысы тележобасы арқылы Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген жас таланттарды халыққа танытып үлгерген әнші ұлдарыңыз продюсер Нұрлан Албан. Ассалаумағалейкум. Қайырлы кеш, қазақ құрметті ел жұрт. Бүгін баршамызда үлкен той, үлкен қуаныш. Әрине, ауылдастың ағайынның атасынан ауылдастың таюсын дейді қазақта. Сонда да мен Қанат бауырымның бүгінгі шығармашылық кешіне келіп, Қанат бауырымның жүрегінен, сезімінен өріліп шыққан әдемі әннің орындаушысы болғаныма мыңда бір шүкіршілік жасаймын. Жасай берсін Қанат дегім келеді. Қанат жас та болса, бүгінгі күні яғни өзінің ортасына Абылайдай аты бар азамат, Қанатжан жүрегі кең азамат, жүрегі жұмсақ азамат, сабырлығы мол азамат, иманды азамат, Қанатжан көпшіл азамат, Қанатжан творчествоның нағыз керемет, ең мықты азаматы деп айтқым келеді. Олай болса бүгінгі Қанатжанның тойымен үлкен тұсаукесер кешімен құттықтағым келеді. Сиясы кетпеген ән, осы әнді мен Қанаттан мәшінемнен түсер түспестен аға мен бір жаңа ән жазып едім дегенде естіп, қолымдағы яғни қағазын алып алып, Қанат бұл әнді мен орындайын деп алып едім, сол ән бүгінгі күні мінекей жарыққа шықты. Қабыл алыңыздар. Бәріміз елден шықтық, олай болса туған жерімізге арнайық, ауылым деп аталынады бұлай. Yeah.
сөзінде бұлай айтады. Қадырлы өнер сүйер қауым, келесі тыңдайтындарыңыз, менің өнердегі жанашырым, ақын Дархан ағамыздың өлеңіне жазылған, тәуелсіздігіміздің 20 жылдығына арнайы шыққан әнім «Жасай бер қазақ елі» деп өзі бір сөзінде сыртта жүргенде дайындалып жүрген. Алайда менің хабарлауыма тура келді, өйткені өзі қобалжып осы ән жаңадан келгендіктен, жаңағы өзі дуэт қып орындайтын болғандықтан қобалжып бұл сөзді маған айтуға тура келді. Олай болса қадірменді қазақ елі, қадірменді көрермен, тәуелсіздігіміздің 20 жылдығына арнайы шыққан әні Қанаттың «Жасай бер қазақ елі». Бұл әнді орындамас бұрын сахнаға өнердегі әріптесі әнші қыздарымыздың бірі Мадамилова Лаураны шақырамыз, және Қанаттың өзін шақырамыз. Дархан Құдайбергеновтің сөзіне жазылған «Жасай бер қазақ елі». Келмес күнімде ойын ойнап шыбын жүргей қуған жер жаратылдым топрағымдан сен түбім жалғаны жоқ бәрі сенен жамытаным сенен басқа жерде маған қараңғы жарық болар шолпанайым сен күнім тәтті сұлым әм ауызымынан еш кетпей
alsam şey. Жазу болып адамзатқа жер жетпей. Балақ түріп қозғып жарысып батпағыңды тең құрбымен алысып Dağ süyük altı bakan al gündüz Üretim de basav tayga şabısın Adam bası aldadı bu degen ras Kalayı kusa solayı getir soralı Ketirmen Tuğan cerimi Seni tasta Basınca Tehti solun Hem ağızımdan Eş gitmez Kalın doğun Kalsam şey Jazu bolup Adamzatka Yer jetpez Kim dalada Oyun Oynap kalsam şey Jazu bolup Adamzatka Yer jetpez Әнге әуіз күйге құмар балажаны сұлу әрі көркем болып өседі деп адам қазақ тегін айтпаса керекті. Өздеріңіз білетін қанат ұлдарымыз Құрманғазы атындағы Қазақтың ұлттық консерваториясын тәмамдап, бүгінгі таңда Қазақ ұлттық аграрлық университетінде өзінің керемет бір сыныбын ашты. Яғни дәстүрлі ән мектебінің кафедрасын ашты. Яғни сөзімнің Төркінін түсін тұрған шығарсыздар. Қазір қазан біздің қанаттың өзі қызмет жасап жүрген осы киелі шаңырақтың өкілдерін осы сахна төріне шақырғым келіп тұр. Қадірлі ағайын, бауырлар, елден келген үлкен кісілер, қариялар, бүгінгі қанат бауырларымыздың, қанат балаларымыздың үлкен өнерге қанат қаққанына куә болып отырсыздар. Жаңа Нұрғалияға бастаған, Рамазанға қоштаған, Сая Нұрлан сияқты Ағалары қолпаштап дем беріп отырған қанат бүгін бір 30-ға келіп орда бұзып еліне есеп беріп атқан жай бар. Сондықтан біз мына Қазақ ұлттық аграрлық университетінің атынан қолдау білдіріп мына университет басшысы өнердің үлкен жанашыры осы кештің өтуіне де қолғабыс еткен академик Университет ректоры Тілектес Исабайұлы Есполовтың арнайы жазған құттықтауын алып келіп отырмын. Ол құттықтауды оқып уақыттарымызды алмай, бүкіл университеттің ұжымының, университет басшылығының, университеттің студент жастарының осы залда отырып біразы өнер көрсетіп отыр. Бізге ниетпен қазақ ректоры академик Тілектес Исабайұлы Есполовтың арнайы құттықтауын табыс ете отырып, келесі сөзді әріптесіміз әрі осы кештің өтуіне себепкер болып жүрген бір шетінен Алагүлдің сәлемін алып келген ауылдасыз бауыры Мұхтар Байбатша. Құрметті ағайындар, бүгін қазақ даласы үлкен бір қуанышқа кенеліп жатыр деп ойлаймын. Өйткені біз Алагүл дейтін өнерден үлкен ағаларымыздың жалғап, яғни үлкен ағаларымыз біздің Мәлгажар Әбубәкіров, Теміржан Базарбаев, мына қазіргі жас үлкен ағаларымыз естайлы келіп отырмын ортамызда сол Нұрлан бауырымыз бар жаңағы Лейла тобында Саят пен секілді үлкен үлкен әншілер сондай ақ біздің қазақ даласынан үлкен еңбек сіңірген қазақтың үлкен қоғам қайраткерлері әнуар әлімжанов қастек баянбаев
Sekirde ülkeyen altta çıkan önerde bizden kanat sekirde bağırımız ülkeyen önerde ökülü bop alğışkı bu keşin ötküzüm jatır. Kuttu olsun aytkınız gelip. Osta kanattın keşi, osu bugünkü keşi ülkeyen tarihta kılatın ülkeyen keşilerin bastağı olsun. Kuttu olsun ağabey. Buna önünde baykamosuzdan krem jas kuparlan. Yedi olsun jas kumparlar, has kumpar kaynasın deyip olsun kartinanı tartıp ödemiz. Kümbirli kün şanak tolsun əvünge, sende kudret şok koy sürə əlinde, bir jılatıp, bir kuantıp, köterip, kulazıtıp, lahtıratın terenge deyip, akın sayat kamşiyer jırlağanday, kanattın biz bilenirmeydin tağda bir kırı, tek ən gana jasıp koymay, kümbirli etip, küyde şıxaratın өзінің керемет қасиеті бар. Ендеше қанаттың өнердегі досы, шерте күйдің шебері Жігер Бертісовтың орындауында қанаттың күйі білдірмішін. Нартой, құтты болсын, ұзағынан болсын. Енді қанаттың досымыз шығармашылық табысқа осылай кенеле берсін. Енді осы қанаттың білдіршін деген бір кереметке тартып көрейік. Қалып алыңыздар. Жақын достарының бірі Кенен Әзірбаев, Жамбыл Жабаев атында басқа да мемлекеттік халықаралық конкурстардың лауреаты 8 қырлы ән байқауының тележобасының жеңімпаздарының бірі. Сондықтан да бейбітке де қошеметтеріңіз ерекше болса деп ойлаймын. Ал енді бейбіт сахнаға шыға бер. Бейбіттің орындауында Мұқағали Мақатаевтың өлеңіне жазылған Қанат Әмірхановтың әніне қазынам бар. Oh,
сөзіне жазылған қанаттың әні күрсінбеші. Орындайтын Талдықорған қаласынан арнайы келген қанаттың өнердегі жан достары Жерұйық тобының әншілері. Қошеметтеп қарсы алыңыздар. Бұл сері жігіттер мен қыздардың барлығы да Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармонияның өнерпаздары. Консерваторияда бірге оқыған өнердегі жүрген жора жолдастарымыз бар. Доссыз адам, құссыз
kanatsız küspen teng deyip, sonuqtan da biz osında oturan barlıq dostlarımızga arınap, jäne de mineki közüme ottay basılıp oturgan mektebimizdin direktörü bizdin Tursun ağayımız kelip otur. Köp köp rahmet bizge jol kösetken tärbiyeleken ustazlarımız. Eng alğaş eñbek jolundu bastagan 17-ci mektep-internattın direktörü mineki Toktar ağamız, Serge ağalarımız kelip otur. Eng alğaş bizge tärbiye bergen. Köp köp rahmet alğıs aytamız. Endi osındagı barlıq oturgan dostlarımızga arnap, dostlarım anı men ortamızga özüm önerde jürgen әпкем жанашырым Ләйла Байбергенованы шақырып алайық достар қабыл алыңыздар. Жарым деген әнімен ортаға шақырып алайын. Қабыл алыңыздар, асыл жарларыңыз әрине аман болсын. Бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Қанат қадамыңа сәттілік, халқыңның сүйіспеншілігіне бөленіп жүре бер. Қабыл алыңыздар. Thank you.
Şadında jır bulup, bağında gül bulup, jaynağan asıl jarım. Şürükü mürsüpken, sağınıp sır şürtün, ben senin kasındaman. Sen ben senin kasında mı? Аңсау композициясы Қанат Әмірханның орындайтын өзінің өнердегі бауыры Құрманғазы атындағы ұлттық консерваториямыздың студенті Серік Закария. Қошеметтеп қарсы алыңыздар. Thank you.
Altyazı M.K.
senin bilgin. Men üçün kombat senin bilgin. Ahmağa bergen özüm nesli. Kaynalmay jürmün kölüme de. Kömülde tolan sen bülen. Sürüdüm senle. Yen jürge. Sol benim kaldı nergesimde. Tamşıday konak mülderege. Sol benim kaldı nergesimde. Tamşıday konak мектебіндегі ең алғаш жолымызды ашып білімге тәрбиелеп тәлім берген мектеп директоры Жанама орта мектебінің енді өзіңіз 17-ші мектеп интернатының қалай жыл басқарғаныңызға ұстазсыздар. Сондықтан да ұстаздарды қос ұстазды мен бекер жібергім келіп отырған жоқ. Бір-бір ауыз тілектеріңізді баталарыңызға алсақ. Қалай? Мына қазақтар көп сөз бар ғой. Шәкірті шәкірттің Ozgan şakirtin nesin osday jetistigin körüp körgen ustazda arman bar meken. Menin töbüm bizdeginde kökke yegeri jetpeydi. Dep osunda kelgenime eşkaşan ökünbeymin. Senin ana senin jağa ana Nurgiso atam sıyaqtı öz elim änin ol kişinin ännen birde bir kem emes Nurgali ağamız orındap jürgen äni. Mına kanat çıkanda kadayat deydi. Мына үлкен өмірде, шығармашылықта қанатын қадай берсін. Біз мұғалімдер ұжымы өзімді оқытқан, өнер сүйетін жас қауым балалар арқылы өсіп келе жатқан. Сенен, әлі-ақ сенен үлкен атақты сазгер, атақты әнші шығады деп сенеміз. Ал енді мынау өзімнің ауылдың жұртшылығы, мен өзім ауылдың бүткіл ыстық сәлемін балалардың ақ тілегін ұстаздардың несін арқалап келіп отырмын. Sonuçtan buna ben de can oh demeye koyayım. Buna mektebim de. Neyse sureti. Şimdi aldın akımın altı tarta. Olsun biraz yıl burun. Manat, cana gözlerimizi istendeyim. Konservatoriyonu bitirgenden keyin біздің Алматы қаласындағы 17-ші мектеп-интернатта музыка пәнінің мұғалімі болып орналасты. Балаларға ән үйретті, сабақ берді, дәстүрлі әнге тәрбиеледі, үйірмесін жүргізді. Біз ол кезде қанатты Қатардағы мұғалім ретінде қабылдап едік. Бүгін үлкен әнші, күйші, композитор ретінде танып отырмыз. Біздің қазақтың халқына бұрындан сонау шамшы әсеттер болса, енді мен ойлап отырмын, жаңа толқын келе жатыр қазақтың сахнасына. Сол жаңа толқын осы мінекей қанаттар болашақ. Тек қана мен қазір дәстүрлі ән емес, мен бұл жерде
Vals'ın olaşa karolini görüp duran siyaktı. Sana Nurmadağan öte jaksı aydı, sen buralı. Onun içindeki bir sözde imandı oldu. Bu imandı bala dedi. İmandı bol, iman özü aşağıda jol degen.